Biz sizden vaktinizde bağlaymış, sonduktan bugünkü şıkarılımda. Kabırgası 2 qatar kirpiştien salıngan zirattan. Alasa zirat kötürsem, el ne de? Tuğan tuğuskandar aksa şetpedi ma, dem aytan ma? Jaña meşittin astında mäyitxana bar. Bu yerde qatır tastamayt, 2 gradus pen 4-6 gradus plüstün ortasına tırat. Jaña tartiptegi janaza. Şınnı aytkanda bir koyu, sender 5-ci jurnalistsin gelip turgan. Jaqsılap jaygassañızdar, bastayık. Дүниеге келмек бар да, кетпек бар. Жақын өмірден озған соң оған барлығы лайықты құрмет көрсеткісі келеді. Сөйтіп, зәулім зират тұрғызады. Имамдар айтады, жер үстіндегі қабырғаның жер астындағы пендеге тигізер ешқандай пайдасы жоқ деп. Сонда да, ақшасы барлар 20-30 мың долларға мәрмәр сатып алады, миллиондаған ақшасын күмбезге жұмсайды. Сонда өлімнің өзі жарысқа айналып кеткенде 450 орындық жер төле енді. Осы паркинг бар, мешіттің паркингі. Біздің ел ордамыздағы ең арзан паркинг десек те болады. Сағаты 100 теңге. Ал егер де таксилер келіп, адамдарды түсіріп өтіп кетесе тегін. Біз 10 минутқа еш нәрсе алмаймыз. Мәйітханаға жақта. Мәйітхана осында. Біз мынау Мәңгілік ел көшесінің бойы сол жақтан кірсе де болады. Мысалы, бізге өтініш қылған адамдарға біз ертеңіне жаназа болатын кезде, жаназа осы жерде болады, қазір ішін көрсетем. Егер 500-ден адам көп болса, осы жерде болады жаназа. 500-ден көп болса, ал одан да көп болса, мына мешіттің пандуспен көтеріп ана жерде болады. Қайтыс болған кезде біз туристі жібереміз, бізге өтініш қылған кісіге өзі осы жерге дейін алып келеді жаңағы. Картамен бірге келеді де, мына осы жерде қамқор шарапаттың ең үлкен Қазақстандағы мәйітханасы осы жер. Бұл жерде келгеннен кезде жаңағы мынау көтеріледі де, осынары көлікпен кіріп кетіп жаңа жерден қабылдайды арнайы мамандар. Медицина маманы бар ол жерде, охранник бар біздің. Одан кейін біздің сол діни маман үшеуі бірге кәдімгі ақ түзіп заңды түрде қабылдап алады. Міне осында мына жерде бізде 24-7 охрана бар. Барлық жер заманауи камералар. Осы жерден келіп өтініштерін айтып, міне мынандай біз қызметтер көрсетеді. Міне оң жаққа жатқызудан бастап деп айттым ғой. Біздің мамандар 24/7 мәйітті оңаша сақтау бар, қажеттілікке байланысты бальзамдау бар. Мысалы ұзақ жолдарға көлікпен алып кететін болса бальзамдап беретін, мәйіт жуындырып кебіндеу, жаназа шығару, көлік қызметі бар, авиа да қызмет жасайды басқа қалаларға. Көлікпен кіргеннен кейін осы біздің жаңағы охранник бар, медицина маманымыз бар, дін маманы, әйел адам болса әйел кісілер, ер азаматтар болса ер кісілер көріп алып, басқа да үстінде жаңағыдай қанап тұрған жоқ па, может біреулердің сырға деген сияқты бір құнды дүниелер болу керек. Сол мәйіттің туысқандарының қатысуымен ер азамат қайтыс болса ер азаматтарымыз, әйел кісілер болса әйел азаматтар соны көріп алып, сөйтіп барып осы жерде мынау мәйіт сақтайтын орындар, тоңазытқыштар, арнайы өзі температурасы бар. Бұл жерде қатып тастамайды, 2 градус пен 4-6 градус плюстің ортасына тұрады. Егер мұз болса, ол минус болса мұз болып қалады ғой. Сол осындай 10 холодильник бар, арнайы мынандай аппараттар көтеріп 3-ші этажына шейін көтеріп салады. Одан кейін мында мындай жуатындар бар. Осындай 4 бөлме бар, екеуі әйелдерге, екеуі ерлерге арналған. Мәйітті жуытуға келгендер сіздердің қызметтеріңізге жүгіне ме әлде өздері? Көп жағдайда негізі туысқандары келеді, туысқандар өздері кіреді. Біз айтамыз, туысқандар өздері кірген дұрыс болады деп. Себебі біздің егер ер азаматтар болса, осы жердегі арнайы мамандар өздері кіріп шариғатта қалай екенін көрсетеді, көмектесіп. Ал өзінің туысқандары бірге кіріп жуам десе болады. Мен мына жерде охранникпін ғой. Охранниксіз ғой. Не қазір жерлеп жатқан адамдар бар ма? Жерленіп жатқан ба? Дәл қазір мына жақта жоқ, дәл қазір жоқ. Негізі түске дейін зерлей ма? Түске дейін ғой негізі мұсылмандар. Иә, күнде бола ма сонда? Күнде болады иә. Күніне қанша адам келеді бірмен? Енді әртүрлі, әртүрлі. Нақты айта алмаймын, әртүрлі. Негізі мына жерде жер тегін ба? Жер тегін иә, жер тегін. Мынау жаңадан ашылған зират, мұнда орын жетеді. Мынау только біріншіне бастаған. Орын бар әлі жетеді. Шынын айтқанда бір ғой, сендер уже 5-ші журналистсің келіп тұрған. Жер тегін, келіп қазам десе, пожалуйста, қазсын. Егер неме етіп алатын болса 130 мың теңге. Дайын готовый жер алынса
любой мынада ритуальный услугалар барын эметет. А бирөөгө жерден акиматтан или религиядан разрешение алдыңыздар мы? А бирөөгө не казыртуу үчүн не? Ал булайдан өзүн алып өзүм казам десең? Я, пожалуйста. Жер тегин. 2017'ten баштап ачылган, э? Я, жер. Ал каза айтып жатыр, жартысынан көбү эле болсо э орундар жеткиликтүү, ал жагын ойондоодун кажети жок. 160 гектар жер бар. Мине кане. Караңыздар. Жер жетет. А мына ак менен тургандардын баарлыгы бос, кызыл менен. Мен спрак мине. Заявление жазат. Удостоверениесин, заявительдин удостоверениесин алабыз. Мине мындай. И бас агачка мындай. Эмелерин этебиз. Осында тиркейбиз. Удостоверениелер менен. Баары тиркейбиз, журналга тиркелет. Эгер биздин услугубузду алабыз десе, казып ичине кирпич кетет, 300 кирпич силикатный болсо, айтпесе 60 немене кетет. Песковой секилде спринтовый блок дейбиз. Эскерчи дейт. Сол кетет. Анан кийин баш агач жаңа көрүндөр. 4 плита, или 5 плита. Ал кисинин боюна байланышты. А мынага жана карап отурмун да мына жакта мешиттердин баары бир тектес кылып салынган. Көбүсү. Ой, кечирим. Диний башкарманын мен диний башкарма менен мына биздин молдалардын чыгарган неменеси. Бири-биринен асып, тасып дейтпейт, бирок стандартный немене, ал акиматтын неменеси берилген. Сол үчүн неме айтып отур. Бирок 7 катар, 9 катар бүттү. 5 катар, 3 катар. Кім болса да, мысалы, ақшасы көп адам болсын, ақшасы азын, бәрі бірдей, иә. Енді ол енді ол әркім әрқалай, ана күмбез, ана мынау салмаймыз. Осы кеудеден жоғары салдыртпаймыз. Кеудеден жоғары салдыртпайсыздар, иә? Иә. Егер жаздыгүні көбінесе келіп өздері қазады, шынын айтқанда ауылдан немеде тұратын кісілер болса, олар өздерінің кірпішін, плитасын өздері алып келіп салады. Ал қыстыгүні көбінесе дайын жама алады. Дайын деген қабыр дейді ғой. Дайын қабырды алады. Сіздерде арнайы тракторлар нелер бар шығар, техникалар, иә? Бізде ішін тазалайтын арнайы техника бар, көбінесе қазғанда қолмен қазамыз. Қыстыгүні қолмен, отбойный молоток. Бағана сен сіздерді айдана деген ютубта бәрінде жүр ғой, өзбектер немен. Мына жерде біз ғана емес, біз просто біз контролирующий немене, біз акиматқа қараймыз, бюро спецобслуживание дейді, ксо дейді. А басқа да ритуальный услугалар бар. Жаңа ана жерде тұрдыңыз ғой, 12 көрдім неменесі. Солардың бәрі біздіңге акиматта зарегистрирован, соларда келіп қаза береді. Түсіндіңіздер ма? Біз просто регистрацияның бәрін жасап отырамыз. Мысалы үшін сіздің біреуіңіз қайтыс болып, басқа бір ритуальный услуга келіп, сіздерді сопровождать етіп әкеліп айтады, біз жерді апарып көрсетеміз, мына жерден қазасыңдар деп. Болды. Жер таңдау деген жоқ, квартал бойынша жер бөлінеді сектормен. Сол сектор бойынша неме етеді. Енді ол әркім әрқалай, шынын айтқанда ритуальный услугалар көп қой. Әр біреудікін жақсы көреді, айыс, рәсми қызмет көрсету, содан кейін городской ритуальный служба дейді, элит дейді, белый ангел дейді, память деген ритуальный службалар бар. Олар неше түрлі ритуальный служба, енді оларға біз туыстарына ограничение қоя алмаймыз. Келді ме қазат, сол жігіттер келеді қазат. Келген кісілерді, бүгін қазға келген кісілерді регистрация отырамыз. Міне РКК-дан екі кісі келді, БСУ-дан бізге үш кісі келді. 9 күнде келді, регистрацияны жасаймыз. Келді, осында кісілер қазға келді деп айтамыз, болды. Келді, оларға орын көрсетіп береміз, болды. Біз жазып қоямыз мынаны, что ертең бізден немететін болса, каждый айдың басынан бастап бәрі жазылып отырады. Демек, бұл жерге енді келген адамдар қоя алмайды. Иә. Келген адамдар без документсіз ешкім қоя алмайды. Түнде охрана бар. Күндіз охрана жаңа бағана сразу тоқтатып сұрап отыр ғой. Иә. Олар кіргізбейді десем, кіргізбей қояды не. Сендер қандай тілші болсаңыздар да, бізде тілшілер келеді, неме еткенге. Просто мен сені ютубымды көп қараймын да. Рахмет. Астана қаласында жаңадан салынған зиратқа келдік. Байқасаңыздар,
барлыгы бир тектес мүфтияттын жана әкимчиликтин койган талабы болсо экен. Алланын алдындагы да барлыгы тең го, соңтан менин оюмча бул дурус чечим сыякты. Азыр мына жакта мына кабырчылар кабыр казып жатыр. Астанада кыс убактында жерди казуу кыйындын кыйыны. Өйткөнү аяз, топурак музга айналат. Күрөкпен жерди каза алмайсың. Сондуктан арнайы курулгу кажет. Биз журналисттик осы сиздердин жумуштарыңызды көрсөтөйүк деп осында келдик жана мына жактан акимчиликтен интервью алдык сиздерден. Жер канчалыкты казуу муз? Мына муз деп жатыр, 50 см муз мен муз көрүп турум. Ал? Кыйын ба? Жигиттер бизге сұхбат бергісі келмеді. Дегенмен қыста зират тұрғызу құны 130 мың теңгеден басталады. Құрметті көрермен, ойла қалмаңыздар. Неге бірден ауыр тақырыпты қозғап жатыр деп. Енді дүниеге келмек бар, келмек бар жерде кету де бар ғой. Мына зираттарды қарап отырмын. Тым алас емес пе? Негізі біздің жаңа ғұламалар кеңесінің қабылдаған құжатында тек қана құлыптас қана болсын деген. Бұл жерде құлыптас қана. Мысалы, біздің оңтүстік өңірлер ол тек қана құлыптаспен ғана жасап жатыр қазір. Өйткені қазіргі беріліп жатқан жаңа зираттардың барлығының жалпы сырты қоршалған болады. Сырты қоршалған, ортасында жолдар салынған, одан кейін сектор-секторға бөліп қойған да. Сырты қоршалғаннан кейін тек қана құлыптас қана тұрсын деген. Бірақ та мына біздің солтүстік өңірлерде осы елордамызда қар су көп болуына байланысты мынау үйілген топырақтар қыстың күндері қауырған қардың еріп көктемде ағып кетіп топырақтар бір біріне қосылып кетіп жатыр да. Сол себепті топырақтары шашылып кетпеу мақсатында ғана жасалынған дүние бұл. Кезіндегі ескі зираттарды қарасаң саман кірпіштен жасалған да олар. Уақыт өте келе ол кірпішін өзі топыраққа айналып жер болып қалады да, басында сол құлпытасы ғана қалады. Негізі солай дұрыс па жалпы? Негізі кезінде ол көтерген мақсатында бұрындары барлық зираттардың сырты қоршалмаған еді ғой. Сол кезде ол адамдар, мал басып кетпесін, жан жануарлар баспасын деген мақсатта үлкен қып әр қабірді қоршайтын болған. Қазір енді мынау мұсылман мемлекеттеріне, дамыған мемлекеттерде барлығы осындай бірізділікке жасалынып жатыр. Сол себепті бұл да жасалынған, осылай бірізділікке жасалды. Қатым шығарғанда да дастарханға ұсынылатын тағам түрлері бар екен. Солар туралы айтып беріңізші. Ас беру мәдениеті деген де құжат қабылданды. Ас беру мәдениеті. Қазір оны да біздің Қазақстандағы осы еліміздегі мешіттер айтып жатыр жамағатқа. Ол кезде де жаңағы қарапайым болу да. Қарапайымдылық, арнайы бір жеті тағамның түрлері ұсынылған. Сол өңірлердің ақсақалдар алқасы, қоғамдық кеңес деген сияқты сондай бір жамағатпен бірігіп отырып сол жерде өздері осындай жеті түрлі дәм қойып ұсынылып жатыр. Ол да ұсыныс. Біздің діни басқарманың жасалынып жатқан өзінің концептуалдық құжаттарының барлығы олар дінге, шариғатымызға негізделген ұсыныс қана. Талап емес, ұсыныс. Қандай тағамдар кіреді сол ұсыныстың ішінде? Енді әртүрленіп жеті тағам кіреді. Енді жаңағы шайы бар, наны бір тамағы бар, жеңіл тамақ. Ал енді ысырап болып жатыр ғой ол жерде де негізі. Мына жерде өзімізде көзімізде көріп отыр жаназа болып жатқан үйде уже жаңағы мынаны жылқылар жылқы сойылып оған жаңа той сияқты болып кетіп жатыр да. Сол мақсатта біздің діни басқарма осындай ас беру мәдениеті деген құжат қабылданып қойған. Енді осы зиратты тұрғызу үшін 250-300 мың теңге кетеді дейсіз ғой. Осы зират барлығы құлпытасы бар, қазуы бар, барлығы. Мысалы енді адамдар нетпей ма сіздерге келіп, ой, мен туысқаным, осында менің қадірлі жақыным дүниеден озып жатыр. Енді оған міне осындай аласа зират көтерсем ел не дейді? Ертең туған туысқандар ақшасы жетпеді ма деп айта ма? Оны енді біз келген кезде біздегі арнайы діннің мамандары бар. Жаңа бізге келген кезде біз сразу басында келісіп аламыз. Аға, болмаса осындай бауырым, біздің талап осындай. Құжатымызды көрсетеміз ғұламалар кеңесінің. Бізде арнайы бөлінген жер сол жерде тек қана осы шариғат талаппен ғана жасалынамыз. Бірақ біз басқа да зират көтерем десеңіз өз еркіңіз. Дүниеден озат кісі сол кезде оған сойылған жылқының басын зиратқа әкеліп қояды. Ондай нәрсе естімеппін. Бұл дұрыс па негізі? Қалай ойлайсыз?
Енді әрине дұрыс емес қой ол жылқының жан жануарлардың басын зиратқа әкеп қояды деген нәрсені мен өзім естімедім. Бірақ мен өзім көргендерім бар осы зираттың басында кәдімгі жылқының басы тұрады. Ондай нәрсесін білмейді екен. Көкшетау жақта өз-өзіне қол жұмсап дүниеден озғандарға оларға бөлек жерленетін олар, иә. Ақмола облысының Калинин деген бір ауылының жанында екен. Сол жердің имамы просто бұл жерде не қылып адамды бөлу ондай мақсат емес бұл жерде. Бұл жерде ол зират мұсылман жаңағы өз-өзіне қол жұмсаған суицид жасағандардың несі жаңағы зираты бөлек жерленсін деген болғанда зираттың бір бұрышында ғой, бір бұрышында мен қателеспесем. Бұны жаңа келешек сондай адамдар, жастар өз-өзіне қол жұмсамасын деген мақсатта ғана ол. Әйтпесе, Құдай сақтасын, оның да жаназасын шығарып, бірақ оның жаназасын енді кәдімгідей молдалар шығара береді, бірақ имам емес, бас имамдар емес. Ол да жаңа адамдардың қол жұмсамасын деген мақсатта ғана жасалынған дүние дейді. Ол бұрын болған бірнеше жыл бұрын, қазір ондай емес. Менің бір танысым айтады, өзіне қол жұмсаған жігіттің жаназасына имам келмей қойды деп. Жоқ, енді имам келмей қойғанда, может, ол имамның бір қолы бос болмаған шығар. Ол имам болмаса да найб имамдары бар, молдалары бар, ұстаздар біреу шығарған тен, сол күйі жаназа шығармай қап кетпеген шығар ол да. Мынау құлып тастыр оған, қалы көк тастың, соның биіктігі 1 метр, 1 метр, ені 50 сантиметр, ені ғана 50 сантиметр. Одан кейін мына жерлерді қарасаңыздар, мынада QR бар, QR код. Себебі QR кодта ол ұсыныс, ол егер адамдар ұсынса QR код, мысалы сол QR кодты кәдімгідей қана смартфондағы смартфонға түсіріп алса QR кодында, сол жерде марқұм болған кісінің туралы өмірбаяндары және де бірнеше суреттері бар. Сол үшін жасалынған ол QR кодтар, ұсынысқа байланысты ол. Иә, құлпытасқа бағана жазып оқалдым, құлпытасқа сурет қоюға болады. Біздің жаңағы зират және зират концептуалды құжатымызда тек қана марқұмның аты жөні, қайтыс болған туған жылы, қайтыс болған жылы ғана, бірақ Құран аяттары, суреттер салынбайды ондайды. Қазір мына жерде көріп отырсыздар, кейбір зираттарға кәдімгі суретін салып тастаған, Құран аяттарын жазып қойған, енді сондай да нәрселер бар. Ол дұрыс емес пе сонда? Ол шариғатта құпталмайды дейді ол нәрсе. Құпталмайды ол. Бас айтып отырмын, зираттардың ол кәсіпкерлер жасайды оны. Кәсіпкер кісілер, олар енді діннің мамандары болмауы мүмкін. Көпшіліктің сұранысына сай жасалына береді ол. Бірақ біздің жасап атқанымыз шариғи талаптар. Бұл құпталмайды деп жатқаны, жаңағыдай ол ондай болмайды деп оны біз бір штраф салуға, ондайға біздің ешқандай құзырымыз жоқ, ондай айыппұл салу деген сияқты. Біз шариғи жөнінде ұсынып, соны ғана айтып жатырмыз. Шариғаттағы бар нәрсені. Қазіргі таңда осы еліміз бойынша арнайы зираттарға бөлінген жерлердің барлығын сырты қоршалған, мына нелері жолы салынған секторға бөлінген қазір. Жалпы жерде емес қой ол. Жоқ, жалпы сырты қоршалған зираттар. Зираттардың жалпы сырты қоршалған. Ал енді бұрынғы ескі зираттар, мысалы біз өткенде Жезқазғанға бірнеше облыстарға бардық. Енді әр рулардың зираттары бар екен, қоршалмаған. Оларға енді біз жасай ешқандай несі дей алмаймыз. Ол бұрынғы зираттар ғой, ол бұрынғы зираттар. Бұл зираттардың өзінің де жаңағыдай сыносқа кету мерзімдері бар ғой, жаңағы неде, мен жаңа айттым ғой ережеде, сода қарастырылған ол. Иә, ешкім ешкімге шектеу қоя алмайды. Мүфтияттың енгізген жаңа ережелерінің де ешқандай заңдық күші жоқ. Қаласаңыз алтын күмбез орнатасыз, қаласаңыз кең сарай тұрғызасыз. Дегенмен қазақтың моласы қазақтың үйінен де әдемі болып кеткені ащы да болса шындық. Ақиқатында адамның ажалы жетсе, о дүниеге ақ кебін оранып кете барады. Ал қу дүниенің жарысын зәулім зират, алтын күмбез тұрғызумен жалғастырған дұрыс па? Бұл пендешіліктің де сұрауы бар. Қалай ойлайсыздар? Сіздермен болған Санат, жақсы адамдардың санатында бол. Сұрауы бар YouTube арнасына жазылыңыздар, таратыңыздар. Біз оған тек қуанамыз.